Қазақ қашаннан бірлікке бекем, достыққа адал ел. Бұл екі қасиет әрине жауапкершілікпен астасып жатыр. Осының негізінде біз әр дүниеге ерекше мән беріп, жығылғанды демеп жүретініміз жасырын емес. Сонау қиын қыстау кезеңде жер аударылған өзге ұлтқа пана болсақ, бүгінгі бейбіт күнде жығылған жетімге әке мен ана болдық. Сондай мейірімді жандар көп бізде. Солардың бірегейі Мұрат Қабылбаев. Көкшетаулық азамат осы уақытқа дейін 12 баланы бауырына басты. Жауапкершілікті адам ешқашан өзінің баласын балалар үйіне тастамайды. Қазір балалар үйі болмаушы еді. Қаршадай қыздың сөзінен туған ата-анамыз неліктен жауапсыз болып деген мұңды тану қиын емес. Алайда шын мәнінде әке-шеше адамдықтан аттады ма, жоқ өмірдің соқпағы солай болды ма, оны бізге білу қиын. Ал мұндағы балалардың дені жанұядан ес білгенде айырылған. Сондықтан олар отбасы қадірін ерекше түйсінеді. Балалар үйінде болғанда, басқа балаларды алып келгенде, мен әр күн сайын ойладым, менің болашағым қандай болады деп. Мен әр күн сайын терезеге тұрып, аладан тіледім алаға. Емне менің болашағым, менің болашағым осы үйге әкелді. Бұл үйдің кеңдігі бар, кемдігі жоқ. Атана бар баланы бірдей көреді. Ешқайсысын бөліп жармайды. Ал тәрбиеге келгенде әкенің талабы күшейеді. Өйткені ол материалдық дүниелерді екінші жолға қойып, бірінші кезекте жастарға рухани азық береді, адамдыққа үйретеді. Қажетсіз дүниелерден ада болуды үнемі жастардың жадына құйып жүреді. Я стараюсь их контролировать. В интернете, где они ходят, что они смотрят. Но мне нравится, вот Тулиген, я взял смартфон Тулигена, смотрю историю просмотров, у него написано «Казак Батырлар», понимаете, вот что-то про историю, вот именно на казахском языке, там, вот вообще вот меня удивило. Мұраттың осы ерен еңбегі еш кетпеді, ескерілді. Ол қазір еліміздің 100 жаңа есім жобасының жеңімпазы. Бұл марапат оның жігерін еселей түсті. Өйткені ол рухани байлық болмай, биікке шыға алмайсың дейді. Оның бұл ұстанымын балалар да қуаттап отыр. Өйткені ұядан үлгілі тәрбие алған олар болашақта әке мен ананың сенімін ақтаймыз деп сендірді. Біз үшін істеген әке анамыздың істері біз үшін өте үлкен үлгі, және келешекте біз олардан әрине осы бүкіл істерді біз олардың алдында ақтай алмаймыз, бірақ бар күшімізбен оларға көмектесеміз. Баланың сөзінен, тіпті сөз саптауынан оның ортасын таныдық. Иә, бұл отбасы бар баласын қазақи дәстүрмен тәрбиелеп отыр. Осыдан ақ өткеннің өнегесі бүгінгі күннің байлығы екенін көреміз. Сондықтан біз Мұрат Қабылбаевты өзгелерге үлгі деп айта аламыз. Өйткені ол 12 баланың болашағын жарық, келешегін анық етті.